Фильм 100% қазақша жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің тапсырысы бойынша аударылып дыбысталды. Нағыз сырбаз жігіттер. 9 бөлім. Тыныш, әлі ұйықтап жатыр ғой. Көп ұйықтап үйреніп қалған ғой. Иә, оянатын түрі жоқ. Қараш. Басқарушы Лия. Бұл не шу? Тұратын уақыты болды ғой. Басқарушы Лия. Әке, сен мына жерге отыр. Тамаққа тиіспей қалсан. Басқарушы Лия. Болды деймін. Тыныш. Қанеки? Тиіспей деймін тамаққа. Қойшы енді. Тұра тұрш. Әй, шуламасаңдаш. Я, қалай ұйықтадыңыз? Дастарханымыз онша бай емес, бірақ жақсылап тамақтанып алыңыз. Қане, міне ки. Жеп алыңыз. Қымбаттым. Еттен де салып бер. Таңертең ғана пісіргем. Өте дәмді. Қазір жеп көріңізші. Қалай ұнады ма? Тамақтан алыңыз. Ағай, біздің үйде бір жола қалғыңыз келмей ме? Тыныш отырша. Мереке күндері де бұлай болмайды. Осыншама тамақ болғанын бірінші рет көріп тұрмын. Тыныш, тамағын жей ғой. Чумпио қайда? Неге келмеді? Әлі ұйықтап жатыр. Төменге түссін. Ұйықтай берсін. Түнімен F4-тегі жігіттермен қыдырған. Ол әлі де сол достармен бірге жүре ме? Оның несі жаман? Керісінше чемпионның сондай достары болғаны үшін қуану керек. Шинхуа корпорациясының мұрагеріне достың керегі жоқ. Апа, олардың арасында оған лайық ешкім жоқ. Ол бәрімен арақашықтық сақтауы керек. Сен әлі де бұны түсінбедің бе? Олай болса сенімен дауласқаннан гөрі ұйықтай тұрсын. Бері қара, біз жылына қанша рет бірге таңғы ас ішеміз. Оған біз кінәліміз бе? Шақырыңдар оны. Дұрысы, оны өзім алып келейін. Чумпио, кірсем бола ма? Ол қайда жасырынып отыр? Сенен сұрап тұрмын, Чумпио қайда? Осының бәрін 4 адамға дайындайсыздар ма?
Сонда кимчиден басқа ештеңе жемейсіздер ме? Иә, солай, тек кемчи ғана жейміз. Иә, қазір бағасы қымбаттап кетіп азырақ алатын болдық. Қанекей. Қане, ал тұрыңдар. Дайынсыңдар ма? Иә, кеттік. Ал ұста онда. Мінекей. Ал. Чанди. Кансан. Чанди. Мінекей. Әкел. Қызық сияқты ғой, иә? Міне. Міне. Ал. Чумпя. Тұздық. Қымбаттың балықты да тұздау керек. Қане, тұздайық. Ал. Балықтың тұздығы ма? Апа, бұлай істейді ғой, иә? Мінекей. О! Иә, дұрыс. Қанекей. Керемет. Дәмін көрейік. Жоқ. Алыңдар. Қане, сен де көр. Қане. Кучумпио дәмін көріш. Өте дәмді. Киімін бұлға болма, байқа. Аузыңды аш, қане. Дәмді болыпты, иә? Керемет. Қалай екен дәмі? Дәмді. Қане сүртейін. Ұнады ма? Міне тағы да жеп көр. Ей, қолымды тістеп алдың ғой. Мұның не? 너 하나밖에 난 모르고 다른 사람을 보고 있는 너 이런 내 마음도 모르겠지 너의 하루엔 나란 없겠지 또 추억조차 없겠지만 너만 바라만 보고 있는 난 자꾸 눈물이 흐르고 있어 너의 뒷모습을 보는 것도 난 행복이야 아직 나의 마음을 몰라도 끝내 스치듯이 가도 Сәлем, біз келдік. Тыныш. Неге айғайлайсың? Міне ал. Кучумпионың терісі нәзік. Қаттысам деп жаралап алып жүрме. Әрине, алыңдама. Кучумпио, салқын сүт қатқан кофе дайындап қоям. Шыққан соң келіп ішерсің. Жарай ма? Бар. Сәттілік. Ауырат. Бір, екі, үш. Біз жеңдік.
Біз де жеттік. Қане, бізге 6 беріңіз. Әрқайсымызға 2-ден. Міне, ал. Дәмді екен. Әрине дәмді. Тағы біреуін алуға бола ма? Болады, әрине, ала бер. Тойғаныңша же ғой, қане. Бұл өте дәмді, же. 익숙한 향기 나네요. 그댈 스쳤던 바람이 지금 내 곁을 지나가나 봐요. 나의 가슴 속에 그대만을 비추는 햇살인가 봐요. 아픈 상처까지 감싸주는 걸요. 그댈 떠올리며 이제 다시 꼭 눈을 감죠. 사랑에 이런 내 맘 가르쳐 준다면 난 모두 닮아갈게요. Love you, love you. 저 자식 또 Оған тағы не болды? Чандидің үйінде оған не берді екен, а? 준표, шынымен Чандидің үйінде қондың ба? Кимчиді қалай жасайтынын көріп педіңдер? Не? Кимчи? Не? Көрмегенсіңдер ме? Ал қоғамдық моншаға түсіп көрдіңдер ме? Не айтып кеттің? Көшеде балық кәуабында жемегенсіңдер ғой, е? Онда өмір көрмепсіңдер. Ей, сендерді. Бұрынғыдай мақалдарды шатастырып жүре берген жақсы еді. Анасынан көрі Чандиден қорқа бастадым. Джиху! Соңғы кездері бір нәрсеге алаңдап жүрсің бе? Чемпионға байланысты ма? Суық тиіп қалар. Қорқатын ештеңе жоқ. Рахмет. Жып-жылы екен. Саған бір ақыл айтайын ба? Қандай? Одан қашқақтай берме. Нені айтасың? Қиындықтан тек қорқақтар ғана қашат демеуші ме еді? Джиху! Одан жасырынба. Көңілін қалдыра берме. Шынымды айтсам, оның әлемінде өзімді еркін сезінбеймін. Чемпионның әлемі Чандидің әлемі деген болмайды. Бәріміз бір әлемде өмір сүріп жатырмыз. Егер оның әлемінен қорқсаң, онда оны өз әлеміңе алып кет. Бұл қиын емес шығар.
Сенің қолыңнан келеді. Сенің қолыңнан бәрі келеді. Барынша тырысып көрейін. Рахмет. Әлі жолығармыз. 그러지 말고 Қырсыға бермей хабарлассаңшы. Жақсылап ойлан. Бірінші хабарлассаң, басыңа шығып алуы мүмкін. 전화 안 해. Жоқ, хабарласпайым. 좀 만나자고 할 때. Өзі кездесуге шақырмайынша тырп етпеймін. Айтқаным айтқан. Жарайсың, чемпион. Дұрыс айтасың. 그게 바로 Сәл қаталдық танытуың керек. 제일 쪽 밀고 다. Сонда жақсы болады. 저 상태를 보고도 그런. Айтқан ақылың осы ма? Егер осылай жүре берсе, ол есінен адасып кетеді ғой. 놈은 정신. Білмейсің бе? 어떠었어? Қоңырау. Чемпион, ең бастысы сабырлы бол. 여보세요. Алло. Кім Чанди? 금전. Ол кім? 저거. Мынауың аздап қатты кетті. Аздап? Тым артық кетті. Я, енді есіме түсті. Не керек саған? Я, менің қолым бос болмады. Қолым тимеген сонша, сенің 3 күн 13 сағат хабарласпағаныңды байқамаппын. Досымыз әңгімені қатырады екен. Осындай досым болғанына ұялып тұрмын. Мені кім деп тұрсың? Неге танымайтын адамдармен бір жаққа баруым керек? Ешқайда бармайын. Жоқ, болды. Көрдіңдер ме? Көрдіңдер ғой. Қалай айғайлағанды естіген шығарсыңдар. Телефонды бірінші тастай салдым. Соншама неге ашуландың? 무슨 더블 데이트. 2 жұп болып кездесуге барасың ба дейді. 2 жұп болып? Кім екен олар? Мүмкін Гайл шығар. Иә, жақсы ұсыныс екен. Баратын болдың ба? 데이트를 Кездесуге басқалармен барғанды кім шығарған? Оның үстіне гамбургер сататын дәмханаға шақырып тұр. Ойлап көрші. 그럼 내가 Онда сенің орныңа мен барай. Не? 네가 Сен не істейсің онда? 뭐 Жай қарапайым адамдардың кездесуін көрейін деген. Қызық болуы тиіс. Ей, жетер. Ертең сағат 10-да нысан атып қайтайық. Түсінікті ме? Келмейді ол. Қалай ашуланғанын естідің ғой? Онда неге күтіп тұрсың? Кім айтты оны? Мен сенің жігітіңді көруге келгем. Болды. Басқа ештеңе емес. 아니 Мынау кім? 너 혹시 Кім Чанди деген сіз бе? Чемпион? Мәссаған. Кездейсоқ деп осын айт. Кездейсоқ? Осы жермен өтіп бара жатқам. Бір түрлі киінген қыз тұр екен. Кім екен десем, сен екенсің ғой. Солай ма? Онда өз жолыңмен жүре бер. Біз мұнда Гаэльдің жігітін күтіп тұрмыз. Басқа қыздың жігітінде нең бар? Өз жолыңмен жүре бер дедім ғой. Не қып тұрсың, а? Қолым енді ғана босады. Мүмкін қасыңда қала тұрармын. Не? 남의 거 2 адам кездесуге уәделеседі, ал 3 адам артық болады. Не? Ой, сен. 인심 Жарайды, құтқарайын сені. Мен де қалайын. Жақсы болды ғой, Чанди. Қайдам. Бұл ой маған ұнамай тұр. 너왜 Неге келмей жатыр? Күткенімізге 30 минут болды ғой. Қызық екен өзі.
Сен Қазір хабарласып көрейін. Қазір. Тезірек хабарлас. Ол жай бізді мазақ қылғаны ғой. Өзі айтып енді қайда жүр? Күнде суық. Бұны білгенімде сквош ойнайтын едім. Сен оның келмейтін қайдан білдің? Бүгін бәріміз үшін мен төлеймін. Сәлем. Неге кешіктің? Сәлем. Менің атым Күнсупио. сәлем. Мен кім Чанди болам? Гаелдің құрбысымын. Ал мынау Көчумпио. Ол менің... О, мынаның шашын қара. Қай шаштарыңызға барып жүрсің? Тура ұлудың бақалшығы сияқты. Осы суретіңді блогыма жарияласам, Не? жұрттың бәрі таңғалатын шығар. Атымызда ұқсас екен. Сумпио, Жумпио. Енді маған аға деуіңе болады. Ей, мынау не деп тұр өзі? Жүр, кеттік. Бол. Кешіккен үшін кешірім сұраудың орнына. Мені не деді? Жоқ. Тоқта. Бақалшық дейме? Көрсетейін. Ей, Көчумпио. Кешір. Егер сен қаласаң, кетейік. Өзіміз оңаша қыдырамыз. Жоқ. Ақыр келіппіз. Қарапайым адамдардың қалай қыдыратынын көрейік. О, міне. Міне, ал. Міне. Ой. Рахмет. Мынау керек емес. Рахмет. Мә, О, рахмет. Мынау керек емес. Мыналарға қараш. міне. Керемет. Иә. Иісін-ай, бұл қандай жер өзі? Чумпио. Інішек. Капчан жеп көріп пе едің? Гапчан? Иә, сиыр мен шошқаның шек қарны. Шек қарын? Ешқашан жемеп пе едің? Бұл қалай? Түк білмейсің ғой өзің. Чанди. Саған әлі де ойлану керек. Өміріңді капчан жей алмайтын адамға қалай сеніп тапсырасың? Не дедің? Өте дәмді екен. Қане жеуге кірісейік. Жеп көрш. Жақсылап шайнасаң саған ұнайды. Көрш. Бәстігем. Ол жей алмайды. Өзіңді өзің қинама. Кім жей алмайды? Одан да мойындай сал, жей алмайым де. Бәрі дұрыс па? Иә, бәрі дұрыс. Шын айтып тұрсың ба? Түріңе қарасам олай емес сияқты. Ескертіп қояйын. Жайыңа жүр. Ит жоқта сиыр өрет деген. Не?
Чемпио, итжоқта шошқар өт дегің келді ме? Өзің күлкілі екенсің. Чемпио, сені Шинхуа мектебінде оқиды деп естіп ем. Оған түсу үшін қанша бердің? Чемпио. Қандай әдемі? Шынымен ұнап тұр ма? Я, бірінші рет келіп тұрмын. Тура ертек сияқты. Қолыңда отың бар ма? Неге қолғап кимейсің? Тоңбады ма? Қолғабым бар еді, бірақ... Қолыңды берші. Бір күн сонда барайық. Қайда? Елисей алаңына. Чемпио, қыздарға ыстық кофе алып беруге қалай қарайсың? Менде ешкім келеді. Ендеше кеттік. Алло? Иә? Мен бе? Кешір. Супио аздап дөреклеу. Ештеңе етпейді. Жалпы өзі жақсы жігіт сияқты. Аздап уайымдасақ та, әйтеуір мақсатымызға жеттік қой. Мақсатымызға? Байқаған жоқсың ба? Чемпио сен үшін барын салып жүр. Оған таң қалдым. Я, мен де байқадым. Оған сенуге болады екен. Өздері кешігіп кетті ғой. Кеттік. Қане. Чемпио! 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 Супио? Супио! Не болды? Саған не көрінді? Мұның не? Оны еш себепсіз ұрат деп бедің? Иә. Ал сен келесі жолы жігітті мұқият тыңдайтын бол. Қайда барасың? Қане кешірім сұра. Егер қазір кетіп қалсаң, мені енді көрмейсің. Чанди! Кешірім сұра. Ей! Чемпио! Тоқта деймін! Не
Не болды екеуіңе? Өзім де түсінбей қалдым. Алдағы уақытта да дос болып қалайық деп едім. Ол жұдырығын ала жүгірді. Жақтырмаса айтпай ма? Сол үшін ұруға бола ма екен? Денемнің бәрі ауырып қалды. Кешір. Оны кешір. Ауырып тұр. Мынаны беріңізші. Сосын мынаны. Телефонды алмайды. Хабарламаға да жауап бермейді. Кешір, Гаел. Не айтарымды білмей отырмын. Оңбаған Ку-чемпионға көрсетем әлі. Жоқ, меніңше Ку-чемпион оны себепсіз ұрады деп ойламайым. Неге олай дейсің? Сол күні Супио өзін тым дөрекі ұстады. Ал Ку-чемпион барынша шыдап бақты. Егер Супио ұрса, демек бір себебі бар. Қандай? Оның басқалармен санасып жүргенін көріп педің? Үнемі өз білгенін істейді ғой. Көресің әлі. Сазайын тартқызбасам ба бәлем? Көрсетем оған. Сонда не істемексің? Бар абыройымнан айырылсам да, бәрібір кешірім сұратам. Көресің. Кімжанди, қандай бұйымтайың бар? Ку-чемпионға айтыңдар, онымен сөйлесуге келіп тұрмын. Әне отыр ғой. Ол сенмен сөйлесу үшін келіпті. Оған айт. Оны мен сөйлескім келмейді. Ол саған былай деді. Әйелдің заңында біреуді себепсіз ұрып, сол үшін кешірім сұрамасын деп жазған. Чемпион, тағы не бүлдіріп едің? Неге олай істедің дейді саған? Оған айтшы, ол оңбаған ұрудың өзі аз. Ұрудың өзі аз дейді. Жетер енді қойсаңдаршы. Бұл ойынды қойыңдар енді. Сендерге не болған? Соңғы рет ескертем. Ол дұрыстап тыңдап алсын. Оның аса қымбатты жұдырығының кесірінен менің құрбым жылап жүр. Егер кешірім сұрамаса, бәрі бітті. Ана сұмырайдан құтқарғаным үшін рахмет айтсын құрбың. Не үшін кешірім сұрамақпын? Ешқашанда сұрамайын. Не істесе де өзі білсін. Чемпион. Жарайды. Бәрін түсіндім. Ку-чемпион. Ауру қалса да әдет қалмайды деген. Не үшін әуре болып жүрсің? Әу бастан-ақ керегі жоқ еді. Тек бір түсінбейтінім. Соның барлығы үшін неге жазықсыз Гаел қиналуы тиіс? Ку-чемпион. Осы сәттен бастап бір-бірімізді танымаймыз. Кімжанди? Не болды сендерге? Рұқсатсыз келгенім үшін кешірім өтінем. Сау болыңдар. Әй, неге отырсың? Барсаңшы соңдан. Бұл жол не бүлдірдің? Соқ тигізіп аласың деп айттым ғой саған. Осында екенімді қайдан білдің? Жаның қиналғанда суға шомыласың. Бір жайсыз оқиға болса, демек бассейндесің.
Сол да қиын болып па? Егер чемпион туралы айтқың келсе, онда бекер келдің. Мен оның атын да атаған жоқпын. Егер мені ренжітсе, бір рет айғайлап қоя салатын едім. Бірақ сол үшін Гаелдің қиналғанын кешіре алмаймын. Сен қазір чемпион туралы айтып тұрсың ба? Жауап беруге болатын шығар. Не болса да мейлі. Бұл жолы кешіре алмаймын. Сондай оқиғадан кейін чемпионмен бірге жүрмек түгелі көргім де келмейді. Сөйлескің келмейді дейсің. Ал өзім ол туралы айта бересің. Қазір саған денсаулық туралы ойлану керек. Судан шыққан соң, шашыңды кептіріп алмасаң, суық тигізіп аласың. Соңғы кездері үнемі осылай шығып жүрсің. Көрдің бе? Қайта-қайта түшкіресің. Джиху! Ал рахметің қайда? Олай болса, мен саған бір нәрсе айтайын. Сүйген қызының алдында ештеңені тектен-тек істей салмайды. Не? Мен мұны өз тәжірибеме сүйеніп айтып тұрмын. Ал, мен кеттім. Жүр! Чанди, қорқып тұрмын. Бірнеше күннен бері сенмен хабарласпаған адамды әлі күтіп жүрсің бе? Тез барайық. Осы маңдағы бір клубта жұмыс істейтін бе еді өзі? Жүр, тауып алайық. Қараш. Есіңде ме, көңіл көтеру үшін бір қызбен кездесіп жүретім ғой. Ана жолы кездесуге барсам, құрбысын ертіп келіпті. Ал оның жігіті бір корпорацияның қожайыны екен. Корпорацияның? Таныстыршы. Ол туралы айтпай қойсаң болады. Өзі бай болса да талғамы нашар екен. Қызын көрсең ғой, қызығатын түкте жоқ. Еркек бала сияқты біреу. Екеуі де даяшы болып істейді. Даяшы ма? Қай клубта? Қайдағы клуб? Дәмханада. Не? Ал жігіті корпорацияның мұрагері ме? Өзі сұлу қыз шығар. Қайдағы сұлу? Сондықтан басқа бір қызбен таныстырайын деп ем. Сен ойлағанмын. Ол жексұрын бірден жұдырығын ала жүгірді. Алло? Иә? Мен бе? Мұз айдындамын. Не дейсің? Бір жеңілтек қыздармен көңіл көтеріп жүрмін. Не? Рас па? Түсіндім. Күт мені. Чемпион. Нағыз еркектерше сөйлесе қайтеді. Әлгі Чанди ма, аты кім еді? Саған жұп болуға жарамайтын сияқты. Әлде уақытша ермек қылып жүрсің бе? Не дедің? Адам қызығатын түрі жоқ. Тәуірлеуін көрмейсің бе? Сен не деп тұрсың? Олармен қоштасайық та, біздің клубқа барайық. Ол жерде қандай қыздардың барын білсең ғой. Әй, бұның не? Егер тағы да менің қызымды мазақ қылатын болсаң, ешқашан шек қарын жей алмайтын боласың. Ұқтың ба? Ей, Сумпио, соның бәрі шындық па? Сендер ме? Сенен сұрап тұрмын. Рас па? Шындық болса қайтейін деп ең. Сумпио, бұл қыздар кім? Танисың ба оларды? Менің талғамым осындай деп ойлайсың ба? Сумпио. Сен неге Гаелге хабарласпадың? Неге дейсің бе? Сендерге
бір нәрсе деп ақталып тұрғым да келмейді. Дегенмен, бері қара сұмырай. Хабарлама жазуды доғар. Әбде мені шаршаттың. Телефоным толып қалды. Ей, сен! Жексұрын! Мынау саған. Гайел мен. Менің жігітім үшін. Егер тағы да Гайелге жақындасаң, мен сені өлтірем. Түсіндің бе? Ал сен неге тұрсың? Көзіңді жоғалт. Өзін кіммін деп ойлайды екен, а? Есесіне анығын білдік. Ненің? Чумпио біз ойлағандай жаман адам емес екен. Гайел, Мені уайымдама. Рас айтам. Сен Чанди тезірек бар енді. қайда? Чумпиоға одан кешірім сұра. Бізді ойламай-ақ қойшы. Барып кешірім сұра. Қателік бізден кетті. Сенде бәрі дұрыс па? Әрине, алаңдама, бар енді. Болсаңшы. Кейін хабарласам. Мені қорқыта беруді ғой. Енді ашуыңды менен алмақпысың? Сонда не істей аласың? Профессор Қасша Сохьонсоп. Бүгін сен өте көрікті болып тұрсың. Кешіріңіз. Не? Ерніңіздегі далап жағылып кетіпті. Рахмет. Сіз төртіншісіз. Не? Сіз биылғы төртінші қызсыз. Оның үстіне ең сұлуысыз. 헤어지게 될 줄 몰랐어.
절대 몰랐어 너만 따라가다가 너만 바라보다가 이별이 오는 걸 보지 못했어 사랑 같은 거 이별 같은 거 두 번 다시는 이제 나오지 않을래 상처 많이 남겨져 이렇게 가슴을 다 망가뜨려 아프게만 하 이런 거 하지 않을래 나 하지 않을 이런 거 машинаны тоқтат. Көшеде жылап тұратын жастан өтіп кеткен жоқсың ба? Әлде қыздар жылаған кезде әдем болып көрінеміз деп ойлай ма екен? Олай емес. Бұл үлкен қателік. Гаил. Гаил. Жоқ, менің қатысым жоқ. Мен емес. Гаил. Гаил. Өтінем, қойш. Екі жұп. Рас па? Қап, түк шығатын емес. Чәндимен әлі татуласпадың ба? Қайдағы татуласу? Ол менен 3 күн 3 түн бойы кешірім сұраса да кешірмеймін. Соншама не болып қалды? Мүмкін өзің кінәлі шығарсың. Не үшін кінәлімін? Өз айтқанда 2 жұп болып кездесуге бардым. Шек қарынға дейін жедім. Қасындағы құрбысым ана сүмелектен құтқарып қалдым. Енді өзі келсе де татуласпайсың ба? Айтып тұрмын ғой, бұл жолы көз жасына да қарамайым. Онда бекер келген екенсің. Чанди, үйіңе қайта бер. Не? Сен бе? Сені ренжіп қалды деп ойламап едім. Тек өзімді ғана ойлаппын. Кешір. Қазір кетем. Ей, қайда кеткелі тұрсың, а? Ақыр келіпсің, не үшін келгеніңді айт. Әлде қалаған уақытыңда келіп кете алам деп ойлайсың ба, а? Көчімпеу. Мен кешірім сұрауға келгенем. Егер барлық мәселе кешіріммен шешілсе, онда заңмен... Полиция не үшін керек? Жарайсың? Ал қандай шарт қоймақсың? 3 тілегімді орындайсың. Қандай тілек? Орындасаң ғана кешірем. Неге 3 тілек? 3 көп қой. Жігіттер, қалай ойлайсыңдар? Ол мені әлі де білмей жүрген сияқты, я? Иә, солай сияқты. Жарайды, 3 тілегіңді орындайын. Онда бәрін айтып шығуға 1 минут берем. Басталды. Ей, ондайды қайдан көрдің? Қайдан? Осы жерден. 10 секунд өтті. 11, 12, 13, 14, 15, Болды, 16, 17, 18, Отыр. 19, 20, 21, Доғар болды енді. 25, 26. Тұр дейін. Бірақ тілегің қалды. Соңғы секундтар өтіп жатыр. 51, 52, 53. Тоқта! Қымбаттым. Мені кешірді. Неғып тұрсың?
Қайтала. Қымбаттым, мені кешірді. Қане? Чумпио. Не? Ана жігітті Гаэл қалай атап еді? Естіген жоқсың ба? Қане, қайтала. Қымбаттым, мені кешірді. Айтпайым. Айтқым да келмейді. Кешіресің бе жоқ па өзің біл. Не? Ей, Кімчанди, қайда кеттің? Өзі келіп тұрса кешіре салу керек еді. Бұл менікі. Ей, менің алмамда неге жейсің? Оны маған әкелді ғой. Ей, менің алмам ғой. Мына кесе тым нәзік көрінеді. Бірақ шын мәнінде өте мықты. Ондай болу үшін қандай сынақтан өтті деп ойлайсың? Бірінші илейді, кеседі, тоқпақтайды, 1300 градус пеште күйдіреді. Онымен де біте қоймайды. Қалағаныңды алу үшін ол да аздық ету мүмкін. Егер ойыңдағыдай болмаса, оны сындырып тастай салу керек. Өмірдің сынағынан өтіп, жаныңа жақын адамды табу үшін талай сынақтан өтуің керек. Бүгін соның біріне тап болдың. Не айтқың келгенін түсінген сияқтымын. Рахмет саған. Олай болса кеттік. Қайда? Бүгін жұмысым жүрмей қойды. Сенде де солай сияқты. Сол үшін көңіл көтеріп қайтайық. Жүр кеттік.
Мынауың кім тағы? Сойджон ғой. Мұндай жерге F4-тің жігіттері ешқашан келмейтін еді. Расында сырбаш жігіт екен, я? Қараш. F4? Бұл не? F4-тің сырбаш жігіттері туралы естімеп пе едің? Рұқсат етсеңіз. Мен бе? Я, айта беріңіз. Саксофонда ойнасам бола ма? Саксофонда ма? Әрине рұқсат. Сахнаға шыға беріңіз. Я? Рахмет. Менің жүрегімді жаулап алған бір қыз бар. Осы әуенді сол қызға арнамақпын. Қап, мынан-ай, одан кешірім сұрадым ғой. Үйдің қасында не қып жүрсің? Көчімпео, қымбаттым, кешір дегенімді күтіп тұрсың ба сонда? Оны айтқанша өлгенім артық. Сен... Мен. Тағы да сөйлей алмай қалдың ғой. Көчімпео. Мұны қалай түсінеміз? Парижді осында көшірейін деп ұйғардым. Ұнай ма? Иә, өте әдемі. Расында да. Жаңа жыл кеші сияқты. Жаңа жыл кешінің несі жақсы? Керісінше. Жылдың ең қуанышты кезі емес пе? Сол күні қуанғаным есімде жоқ. Ешқандай да. Неге?
Солай ма? Чанди, мен дайындаған кимчи дәмді болып па? Барлық кемчиді бір өзің дайындағандай сөйлейсің ғой. Соның дәмін көргім келеді. Рас айтасың ба? Иә. Сол күн апаң пісірген балықты да жегім келеді. Әкең алып берген балық кәуабын да. Осы уақытқа дейін нағыз отбасының қандай болатынын білмеппін. Бірақ сенің отбасыңның арқасында мен қазір білем. Өтінем, сенің үйіңе тағы да барсам бола ма? Қарсы емессің бе? Үйіме келу үшін қашан рұқсат сұрап едің? Рас айтып тұрмын. Сенің үйіңе барғым келеді. Күн сайын. Шын айтам. Тоғызыншы бөлімнің соңы. Фильм 100% қазақша жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің тапсырысы бойынша аударылып дыбысталды. 2019 жыл.